Байдың қызы телесериалын көріп үлгермедіңіз бе? Онда телехикаяны Хит ТВ сайтынан қараңыз. Кімнің әзілі өтімді? Көңілді тапқырлар клубының ба, әлде вайнерлердің бе? Соңғы уақытта вайнерлердің көңілді тапқырлар клубынан озып кеткені рас па? Бұл сұрақтардың жауабын келесі сюжеттен білейік. Халықты күлдіртіп көтеріңкі көңіл күй сылау оңай шаруа емес. Ол үшін көрерменнің талғамын ескеріп, өзекті тақырыптарды қозғай білуің керек. Осындай мақсатта жұмыс істеп жүрген көңілді тапқырлар клубының сахнада жүргеніне де біраз жыл болған. Какой красивый парк, правда? Да. Какой Ой. Чистый воздух. Сейчас, подожди. Кто это? Алло. Сейчас. Да ну да. Нафиг, кто это? На. Кто это? Мой бывший звонит. Вот это что ли? Ну да. Ну твой же бывший, сама поговори. Көңілді тапқырлар клубының тарихына үңілетін болсақ, жоғары лига командаларының өнер көрсетіп жүргеніне 16 жыл болыпты. Олардың биік жетістіктерге жеткен шағы 2008-2010 жылдар еді. Олардың әзілдері әлі күнге дейін жанкүйерлердің есінде. Астана Кизет, Казахи командалары ресейліктерді тамаша әзілдермен таң қалдырған болатын. Қазір олар көңілді тапқырлар командасында ойнамайды, себебі олардың әрқайсысы бүгінде өнерден өз жолын тапқан. Біреуі тележүргізуші болса, енді бірі кино түсіруде, ал енді біреуі әзіл-оспаққа құрылған бағдарламалардың тізгінін ұстаған. Бүгінде олардың орнын жаңа Спарта деп аталатын команда басқан. Астана Кизет командасында өнер көрсеткен Руслан Весенгереев қазір әзіл-сықақ жанрындағы Таксист Русик деп аталатын авторлық бағдарламасында жұмыс жасап жүр. Бұрынғы ойыншы қазіргі әзілдердің басқаша екенін айтады. Наша команда из Казахстана твердо идет вперед. Біздің қазақстандық команда алда келе жатыр. Бірақ өкінішке қарай елімізде көңілді тапқырлар клубының өнері әрі қарай дамып жатқан жоқ. Біздің уақытта, яғни 2006 жылы бер тамаша еді. Бұл өнер қарқынды дамып жатыр. Командалар өз ара тату дос болатын. Сахнада ғана шайқас болып тұратын. Ал бұлай бәрі дос еді. Ал қазіргілердің жұмыстары мен іс-әрекеттері басқаша. Қазақстандық көңілді тапқырлар клубы әзілдерінің дамымай жатқанының басты себебі плагиат және авторлық жұмыстың жоқтығында болып отыр. Соңғысы бар болғанның өзінде де өте аз. Ал ондай жұмыстар елімізде бағалана бермейді, дейді Руслан. Из-за плагиата, потому что плагиат үшін өйткені бәрі жазбай кетті. Жаңа дүние ойлап табу, жаңа қадамдар жасау. Міне, қазіргі командалар осындай нәрселер жетіспейді. Менің ойымша, ең бірінші мәселе плагиат. Бір дүниені қолға алып, сәтті жасасаң, демеуші де табылады. Халық арасында вайнерлер көңілді тапқырлар клубынан асып түсті деген пікірлер айтылып жүргені белгілі. Әзіл әлеміне кездейсоқ келген вайнерлер қазір халыққа жақсы танылып, әзілдерімен көрерменнің көңілінен шығып үлгерген. Они молодцы, то что они там. Оларға жарайсыңдар деген келеді. Көңілді тапқырлар клубында өнер көрсетпесе де, бір дүние ойлап тауып жатыр. Дегенмен әзілдерінің бәрі ұнайды деп айта алмаймын. Кейбір жерлеріне ғана күлемін. Мен де бәріне ұнай бермеймін. Вайнерлердің бәрі мені жақсы көреді деп айта алмаймын. Бірақ оларды қандай да бір дүние жасап жүрген үшін құрметтеймін. Көңілді тапқырлар клубының да вайнерлердің де мақсаты бір. Ол халықты күлдіру. Сондықтан бұл екеуін салыстырудың қажеті жоқ. Өйткені өнердің өрісі кең.